Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Соңғы шығарындарда Шавкат Рахмоновқа қатысты жаңалықтарды сұраушылар көбейіп кетті. Ал арасында кейбіреулері Рахмоновқа қарсылас бекітіліп қойғанын да білмейді екен. Демек, Номадқа қатысты жаңалықтарды тағы бір жаңартып өтуді жөн санадым. Естімегендер үшін айтайын, Шавкат келесі жылдың қаңтар айының 15-ші жұлдызында американдық Джефф Нилмен кездесу өткізеді. Нил жартылай орта салмақ рейтингісінде 6-шы орында тұрған жауынгер. Шавкат болса әлі де сол үздік ондықтың ішінде. Джефф Нилға Шавкат өзі шақырту тастаған болатын. Біршама уақыт ойланып, американдық келісімін берді. Енді қазір осы сынға дайындық кезеңін өткізіп жатыр. Шавкат қазір Алматыда жаттығуларын пысықтауда. Ал 90-ның ортасына таман кездесуге бір айға жуық уақыт қалғанда Америка сада. Ол жақта американдық бапкерлермен танымал залда дайындықтың соңғы фазасын өткізбек. Еліміздің YouTube арналарының біріне берген сұхбатында дайындық барысымен де таныстырып өтіпті. Мұнда көбіне физикалық тұш шыңды алып жатыр екен. Елімізде мықты спарринг қарсылас бола алатындар өте аз, сондықтан қазір төбелес шағын қарастырып жатқан жоқпыз. Бокс күрес мәселесін реттеудеміз. Ал ақшта мықты спарринг қарсыластар өте көп, сондықтан ол жұмыстарды мұхит асқанда ғана бастаймыз дейді. Сондай-ақ Шавкат осы сұхбат барысында Хамзат Чимаев тақырыбына да бұрылып өтті. Жақында ғана өздеріңізге белгілі бразилиялық Алекс Перейра американдық Исраэль Адесанияны нокаутпен ұтып, орта салмақтың жаңа чемпион атанған болатын. Осы кездесуді көрген Чимаев Перейраны оңай ұтып кете алатындығын, оның бұл чемпиондық сыны тіптен қызық болмағанын айтқан еді. Шавкаттың ойынша Чимаев Перейраны оңай өте алмайды. Перейра 100 келіге жуық тартады. Өте алып жігіт. Ал Чимаев ол үшін майда. Оның үстіне Перейрада Адесанияда мансап барысында талай мықтыларды талқандаған. Сондықтан Чимаев бұл сөзді айтуда артық кетті, деді Шавкат. Ал қазақ жауынгері, мұндай мәлімдемелерді жасау мен үшін ерте деп отыр. Қазір мен рейтингте 10-шымын. Біреуге баға беру үшін чемпиондық деңгейге жету керек. Белбеуді ұтып алу маңызды. Сосын ғана олар туралы айтуға болады. Ал әзірше менің пікір айтуым дұрыс емес, деп сөзін түйіндеді. Жә, Шавкат туралы әлі де айта жатармыз. Жалғас Жұмағұловқа да тоқталып өтейік. Ол міне алдағы жексенбіде кезекті кездесуін өткізеді. Лас-Вегастағы UFC Fight Nights 215 турнирінде ақтөбелік жауынгер американдық Чарльз Джонсонмен бақ сынайды. Жұмағұлов үшін бұл UFC мен келісімшарттағы соңғы жекпе-жек. Әзірге оның мұндағы рекорды 1-4. Жалғас осы жолда ұтылатын болса, бір жолы әлемнің мықты ұйымымен қош айтысады. Ал Джонсон үшін бұл небәрі 2-ші сын. Дебютті жекпе-жегінде ол ұпай санмен Мухаммад Мокаевқа ұтылып қалған болатын. Бір қызығы, Жалғас бұл қарсыласын жақсы таниды. Араларында достық қарым-қатынас бар. Өткен жылы қазақстандық спортшыға балық пен қазақстандық шоколад сыйлаған екен. Бірге түскен суреттерде бар. Осы кездесу жарияланған сәтте американдық Жалғасты қазақстандық бауырым деп атады. Бұл өте маңыздысын. Жакоға мезгілінен бұрын ұтуға тырысу керек. Сонда ғана келісім шартын созуға мүмкіндік пайда болады. Жакоға біз қатты алаңдап тұрмыз. Ал тағы бір қазақстандық жеңіл салмақтағы жауынгер Асу Алмабаев үшін ондай күйде емеспіз. Бұл қарашадай бауырымыз қазір Брейв лигасын шулатып келеді. 26 қараша күні Индонезияның Бали қаласында Алмабаев кезекті сынын өткізеді. Басында ол ресейлік жеңілмеген файтер Мухаммад Идрисовпен төбелесу керек еді. Бірақ кеше Идрисов жарақат алдым деген желеумен жекпе-жекке шықпайтын болыпты. Лига оның орнына бірден жаңа қарсылас тапты. Енді Асу филиппиндік Кеннет Маннингатпен октагонды бөліседі. Бұл қарсыласта оңай емес. 6-0 рекорды бар. Жеңілістің дәмін сезініп көрмеген екен. Десе де Алмабаев өз салмағында белбеуге бірден бір үміткер. Ол қазіргі сәтте 12 жеңістен тұратын сериямен келе жатыр. Асуға сенім мол. Ол алда кездесуді ұтып алады деген ойдамыз. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.